Індет өршіп тұрғанда министр болған Алексей Цой коронавируспен күрестің жаңа шараларын іске қосты. Емдеу жұмыстары, жедел жәрдем қызметі дәр-дәрмек мәселесін реттеуге кірісіп кетті. Ал министрлік коронавирустан қайтыс болғандар санын аптасына бір рет қана жарияламақ. Министр Цой барлық ақпаратты бүкпесі жеткізуге, кез келген қиын сауалға ашық жауап беруге уәде берді. Оған қоса ақпарат құралдарынан осы жолда қолдау көрсетті сұрады. Ел арасындағы вирусқа қатысты түрлі қауесетке деп пікір білдірді. Қазақстанда коронавирус жұқтырған 250-ден астам науқастың жағдайы өте ауыр. Алексей Цойдың айтуынша соңғы тәулікте 10 адам ковидтан, 20 адам пневмониядан көз жұмған. Емдеу мекемелеріне медициналық қызметкер жетпей жатыр. Сондықтан министр медициналық колледж түлектерін ковидпен күреске тартып жатыр. Әзірге 120 маман әр өңірде ауруханаларға жұмысқа тұрыпты. Ал дәрі тапшылығы толықтай шешілуге жақын екен. Осы аптаның соңына дейін дәріханаларға вирусқа қарсы 70 мың препарат түсет, ал дене қызуын түсіретін 700 мың препарат дәріханаларға жеткізілді. Алдағы аптада мұндай дәрінің 800 мың қаптамасы жеткізіледі. Дәріханалар антибиотиктердің 100 мың қаптамасымен қамтылды. Дәрі-дәрмектің сатылуын реттеу үшін әкімдіктер бақылау жасайды. Бағаны көтерген жағдай анықталса, айыппұл салынады немесе лицензиясынан айырылады. Соңғы 3 тәулікте ел аумағында коронавирус науқастары үшін 1500 орын дайындалған. Тұрғындар тарапынан жедел жәрдем келмейді деген шағым көбейген. Оны министрлік шақыртудың көптігімен бригаданың жетіспейтінімен түсіндірді. Ковид белгісі бар науқастарға баратын арнайы 380 жедел жәрдем бригадасы іске кіріскен екен. Оның санын 3000 бригадаға жеткіземіз дейді министр. Қазақстандағы барлық емдеу мекемесіндегі рентген аппараттары енді пневмонияны анықтау үшін жұмылдырылмақ. Одан бөлек Алексей Цой ел арасында ұшақтар вирус шашып жүр деген хабарламаға жауап берді. Сіздерді жалған ақпаратқа сенбеуге шақырамыз. Барлық шынайы ақпарат Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің ресми сайтынан және әлеуметтік желілеріндегі парақшалардан аласыздар. Біздің тараптың атынан себу жұмыстар жүргізген жоқ. Жаңа министр енгізген тағы бір өзгеріс, енді ковидтен қайтыс болған марқұмды арнайы зиратқа емес, кез келген орынға жерлеуге болады. Министрдің 5-ші шілдеден бастап енгізілетін карантин шараларынан індеттің беті қайтады деген үміті зор. Жарас Ниязбек, Информбюро, Алматы.